Жылдам ақпараттарда көріңіздер, хабардар болыңыздар. Сәлеметсіз бе, қымбатты көрермен. Арнамызға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатырған соңғы жаңалықтарды алғашқы қатарынан біліңіз келсе, арнамызға жазылыңыз, лайк басуды ұмытпаңыз. Табысынан ұстап қалу керек. Депутат мәжілісте маңызды ұсыныс жасады. Мәжіліс депутаты Аманжол Әлтай премьер-министрдің орынбасары Ермек Көшербаевқа депутаттық сауал жолдап елде қарттар үйін паналайтын көбейгенін жеткізді. Оның айтуынша, қарты бар үйдің қазынасы бар деген құндылықтың мәнін ұқпаған жетесіз ұрпақ көбейіп барады. Көптеген жеке орталықта орын тапшылығы байқалады. Қарттардың осындай мекемелерге орналасу үрдісі тұрақты түрде артып барады. Өз баласы өзекке теуіп, бөксігі ұлғайған, көкірегіне шер байланған шерменде қарттардың барлығы асыраушы балалары жоқ. Тұл адамдар емес. Қарттар үйін паналағандардың ішінде балалары лауазымды қызмет атқаратын, кәсіппен айналысатын, ұрпақтары бақуатты тұратын бейбақтарда бар дейді ол. Бұл тұста депутат бір ұсыныс жасады. Қарттар үйін паналауға мәжбүр болған қариялардың дәрі-дәрмегі, шипажайларды емделуі, тағы да басқа материал қажеттілікпен өмір үшін өмірдегі ең қымбат ата-анасын керексіз қылған көкек балаларының табысынан ұстап отыруды ұсынамын дейді ол. Анықтама. Бүгінде елімізде арнайы әлеуметтік қызмет көрсету бойынша 45 мемлекеттік орталық жұмыс істейді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметіне сәйкес 2024 жылы 31 шілдеге жағдай бойынша осы орталықта 5,9 миллион жастағы адамдар бар. Видеомыз кеңінен таралу үшін лайк басып жақындарыңызға таратып қойды ұмытпаңыз. Қымбатты көрермен, бізді бақылауда жалғастырыңыз.